Қостанай ауыл шаруашылығы ғана емес, өңдеуші өнеркәсібі де мықты дамып келе жатқан өңір. Президент Нұрсұлтан Назарбаев бүгінде Қостанайда болып, ірі-ірі екі зауыттар алады. Біріншісі Евраз Каспиан Сталь, бұл зауыт арматура шығарса, екінші зауыт атақты Сарыарқа Автопром көлік құрастырады. Еркін Таңатқанұлы тарқатып айтады. Евраз Каспиан Сталь ашылғалы әлі жыл толған жоқ, бірақ мықты. Бір жылда 450 мың тонна арматура шығара алады. Жұмысы жүйелі, саудасы ретті, технологиясы жаңа, мамандары бар. Сол мамандардың бірі Аманжол Жәкешев. Павлодардан келіп жұмыс істеп жатыр. Тәжірибесі мол азаматты зауыттың басшылығы арнайы алдырыпты. Қазір жастар бар, осында жүріп жатыр. Сол жастарды үйретіп отырмыз жұмысқа. Оларды енді ертең күні болашақ осы заводта жұмыс істейтін жұмыскерлер, осыларға кеңесімізді беріп, ақыл оқытымызды түгел соларға үйретіп, күнделікті солай тәрбие жұмысымен айналысып жатырмыз қазір. Бұл зауыттың құны 18 миллиард 575 миллион теңге, соның 14 миллиард 860 мың теңгесін мемлекет көмектескен Қазақстанның даму банкі арқылы. Евраз Каспиан Сталдың Қостанайдағы зауытында қазір 250 ден аса адам жұмыс істеп жатыр. Орташа жалақы 167 мың теңге дейді рас болса егер. Ал дайын өнім кәдімгі арматура Қазақ нарығынан тысқары Өзбекстан мен Қырғыз еліне де экспортталады. Болашақта Ресейге шығу мүмкіндігі бар. Қазір келісімдер түзіліп жатыр дейді серіктестіктің бас директоры. Президент өндірісті көріп, нарық аумағын кеңейту туралы кеңес берді. Келесі зауыт Сарыарқа Автопром. Бұл кәсіпорынды енді Қазақтың қоғамы жақсы біледі. Индустриялық картаға енген көбірінің бірі. Самые современные, высокопроизводительные мечта. То есть Казахстан никогда не производил подобных автомобилей мирового класса. Я вас поздравляю, вам повезло, работникам. У Нандай завод тоже мы стоим 1 километр, да? Иногда за границей бывает, в таких автомобильных заводах с восхищением смотришь на это дело. А теперь это все есть у нас. Сарыарқа Автопром өткен 8 айда ғана 662 дана көлік құрап сатыпты. Оңтүстік кореялық Санионик маркалы көліктерін жинап бастаған бұл зауыт қазір Қазақстанның жолына қолайлы Санионик Номад атты көлік шығарып жатыр. Сондай ақ әлемдік бренд Тойотаның Фортунер түрін құрастырады. Президент Нұрсұлтан Назарбаев Тойота Фортунер мен Санионик Номадтың су жаңа көліктерін шығарып жатқан жұмыскер ұжымға сәттілік тілеп қолтаңбасын қалдырды. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Өңдеуші өндіруші секторды дамыту Қазақстанның басты мұраты. Президент Нұрсұлтан Назарбаев бұл мұратты барған жердің барлығында да айтады. Тек айтып қана қоймай, нақты тапсырмалар мен ірі келісімдерге ұйытқы болып келеді. Қостанайдың көлік зауыты осындай тегеруінді талаптың жемісі. Именно вот такие заводы, перерабатывающие, машиностроительные, которые нам нужны. Спасибо. У нас есть и нефть, и газ, и металлы, которые мы экспортируем, но нам надо теперь готовую продукцию. Спасибо. И вы это делаете. Стоите на острие инновации и технологии. Желаю вам успехов. Да? Жастар көп келеді. Жастар көп келеді. Үйретіп, мына конвейерге жұмыс өткізу керек. Бірте-бірте барлығы өзіміздің жастардың қолында болады, құдай бұйырса. Сарыарқа Автопром бұған дейін Санионик, Ивека, Хондай маркаларын жинап келіп, енді Тойота Фортунерге ұмтылып отыр. Жылына 3000 данасын шығара аламыз дейді зауыт басшылары. Автомобиль өндірісі біз үшін әрине жаңа сала. Дегенмен біз қазірдің өзінде қол күшіне ғана емес, арнайы роботтардың көмегіне жүгініп отырмыз. Мысалы, дәнекерлеу және бояу цехтарында тек роботтар жұмыс істейді. Бұл әрине еңбек өнімділігі көрсеткішін арттыруға үлкен себеп. Нақты осы еңбек өнімділігі жөнінен біз қазір әлемдік компаниялардың деңгейіне жуықтап отырмыз. Жаңа индустрияға ұмтылу біз үшін ең басты мақсат. Оны мемлекет басшысына да айтып уәде бердік. Сонымен қатар біз президентке жаңа жобалар да көрсетіп таныстырдық. Ел басшысы Қостанайды 2 күн аралады. Бұрын тек ауыл шаруашылығы өркендеген өңір, енді өндіріс пен өңдеуші секторға да мықтап мән беріп отырғанын дәлелдеді. Еркін Таңатқан, Айдын Нұрғалиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қостанай.